Нөмірі бірінші дәріс. Тақырыбы. Мәліметтер қорын басқару жүйелерінің архитектуралары. Негізгі түсініктер. Жоспары. Бірінші. Файл-сервер және клиент-сервер архитектуралары. Екінші. Клиент-серверлік мәліметтер қорын басқару жүйелерінің негізгі түсініктері. Файл-сервер және клиент-сервер архитектуралары. Дербес компьютердегі мәліметтер қоры бір қосымшамен жұмыс істейтін локальды қосымшадан ұжымдық қолжетімділік жүйесіне дейінгі бағытта дамыды. Локальды қосымшамен мәліметтер қоры бір дербес компьютерде болды. Бір мәліметтер қорымен бірлесіп ұжымдық жұмыс істеу мәліметтер қорын желілік серверге орналастыруға әкелді. Мәліметтер қоры желінің сервер компьютерінде орналасып, қашықтықтағы мәліметтер қоры деп аталады. Осы мәліметтер қорымен жұмыс жасауға арналған қосымшалар қолданушының компьютерінде орналасады. Қолданушы клиент болып табылады. Файлдық серверде жұмыс істейтін мәліметтер қорын басқару жүйесінің жаңа нұсқалары шығарылды. Негізгі мәселе транзакцияны айқын немесе айқын емес өңдеу және де ұжымдық қолжетімділік кезінде бірдей деректерді бір мезгілде өзгертуде мәліметтер қорының мағыналық және сілтемелік тұтастығын қамтамасыз ету мәселесі. Файл-сервер желілік архитектурасын қолданғанда осы мәселелерді орындауда жалпы кемшіліктер анықталды. Себебі бүкіл ауыртпашылық клиент қосымшасына түсті. Сұранысты орындау үшін барлық кестелер клиент компьютеріне көшіріледі және сонда өңдеу жүргізіледі. Клиент-сервер желілік архитектурасында клиент пен сервер келесі түрде жұмыс жасайды. Сұраныс мәліметтер қоры орналасқан серверге жібереді. Сервер сұранысты орындайды және қажет мәліметтің нәтижесін клиентке қайтарады. Сондықтан клиент-серверлік архитектурасында клиент сұранысты құрып, оны серверге жіберіп, тек өзіне қажетті мәліметтерді ғана ала алады. Барлық сұраныстың өңделуі қашықтықтағы серверде орындалады. Мұндай архитектураның артықшылығы. Бірінші, мәліметтермен жұмыс жасау үшін желідегі жұмыс азайтатын реляциялық ену мүмкіндігі қолданылады. Қосымша тікелей мәліметтер қорын басқармайды. Басқарумен тек сервер айналысады. Осы себепті мәліметтер қорын жоғарғы деңгейде қорғауға болады. Қосымшада мәліметтер қорын басқаруға арналған код болмайды. Сервер тек қана компьютерде емес, мәліметтер қорын басқаруға арналған арнайы бағдарлама. Клиент пен сервердің арасындағы мәліметтердің алмасуын ұйымдастырудың негізінде SQL тілі жатқандықтан мұндай бағдарламаны SQL сервер деп атайды. Клиент-сервер архитектурасының артықшылығы. Есептеу процестердің көпшілігі серверде жүргізіледі. Бұл клиент компьютерлерінің есептеу қуатына талапты азайтады. Тек қана сервердің есептеу қуатының күшейтілуі бір мезгілде барлық клиенттік орындардың қуатын арттырады. Сервердің клиентке тек қана өзінің сұрағанын жіберуіне байланысты желілік трафик азайды. Мысалы, егер 100 000 жазбасы бар кестенің сұраныс бойынша екеуі ғана керек болса, онда осы екі жазба клиентке жіберіледі. Мәлімет қоры серверде кестеден тұратын, мәлімет қоры бүтіндігі мен басқа компоненттеріне шектеу қойылған бір файлды білдіреді. Мұндай мәліметтер қорын бұзу, бүлдіру мен ұрлап кету оңай емес. Мәліметтер қорына дұрыс емес мәндерді енгізуден қорғау артқан. Себебі мәліметтер қоры сервері енгізілетін мәннің қойылған шектеулерге сәйкес келетін автоматты түрде тексереді және қажетті бизнес ережені автоматты түрде орындайды. Сондай-ақ сервер әрбір пайдаланушының пайдалану деңгейін қадағалайды және пайдаланушыға рұқсат етілмеген әрекеттерді орындау мүмкіндігін тоқтатады. Мұның бәрі мәліметтер қоры қорғанысы жоғары деңгейде болуын, ақпараттық сілтемелік пен мағыналық бүтіндігін қамтамасыз етеді. Сервер
транзакцияны басқаруды қамтамасыз етеді және бір және тек қана сол мәліметтерді бір мезгілде өзгерту мүмкіндігін тоқтатады. Транзакцияны әртүрлі деңгейдегі шектеу сервердің қалай істейтінін анықтауды қамтамасыз етеді. Жүйенің қауіпсіздігі бизнес ереженің көп бөлігін серверге көшіру арқасында ұлғаяды. Мәліметтер қорына әртүрлі әрекеттерді орындайтын клиенттік қосымшаларды бір-біріне қарама-қайшы келетін бизнес ережелердің меншіктеу салмағын төмендетеді. Қарама-қайшы бизнес ережелерді әлі де анықтауға болады, бірақ та оларды орындау өте қиын. Себебі мәліметтің дұрыстығын мәлімет қоры сервері автоматты түрде қадағалайды. Архитектураны өткізу үшін Interbase, Oracle, Informix, SQL Server, DB2, MS SQL Server деген мәлімет қорының өндірістік сервері деп аталатындар қолданылады. Клиент серверлік мәліметтер қоры басқару жүйесінің негізгі түсініктері. Сервер компьютер өз ресурстарын желідегі басқа компьютерлерге пайдалануға мүмкіндік беретін компьютер. Клиент компьютер желіде сервер компьютердің ресурстарына пайдаланатын компьютер. Файл сервер желідегі файлдарды басқаруды ұйымдастыратын компьютер. Клиент сервер технологиясы ақпаратты өңдеу үрдісі клиент пен серверге жіктелген технология. Желі домені желіде барлығына бірдей пайдалану мүмкіндігі берілген желідегі компьютерлер жиынтығы. Генератор қайталанбайтын сандық мәндерді алуға мүмкіндік беретін деректер қорының қарапайым саны болып табылады. Генератор жасанды негізгі кілтке ерекше мәндерді меншіктеу үшін қолданылады. Сақталынатын процедура қордағы деректерге қатысты қандай да бір амалдар орындайтын қорда компиляциядан өткізілген күйде анықталған арнайы бағдарлама. Олар деректер қорының метадеректер облысында жүйелік кестелерде сақталады. Триггер қордағы процедуралар сияқты деректер қорына қатысты анықталған кішігірім арнайы бағдарлама болып табылады. Бірақ триггерді әдейі шақырып орындауға болмайды. Триггер әрқашан нақты бір кестемен байланысты болады және осы кестеге жаңа жазба енгізу немесе өшіру және кестеден жазба өзгерту сияқты бір оқиға орын алғанда өздігінен шақырылып орындалады. Транзакция толық орындалатын немесе ешқашан орындалмайтын мәліметтер қорының жеке немесе топтық өзгеруі. Транзакцияның орындалу қорытындысы барлық транзакция сәтті аяқталған жағдайда мәліметтер қорына жазылады. Бизнес ереже мәлімет қорындағы деректер мәніне шектеу жасайды, яғни мәліметтер қорының тұтастық қалпын ұстайтын шартты анықтайды. Дәріске байланысты бақылау сұрақтары мына жерде берілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.